Отандық көлік алам деушілерге мөлшерлемесі 4%-дан аспайтын несие беріледі. Бұл туралы бүгін қаржы министрінің орынбасары Руслан Дәленов орталық коммуникациялар брифингінде мәлімдеді. Бұл несиелер теңгемен 3-5 жылдық мерзімге беріледі. Осы бағытқа ұлттық қордан 15 миллиард теңге бөлінеді деп қарастырылған. Министр орынбасарының айтуынша, бұл қаражат 4000-нан 6000 дана көлікке дейін сатып алуға жеткілікті. Сондай-ақ Дәленов биыл жалға берілетін баспана салу үшін 92 миллиард теңге қаржы бөлінетінде айтып өтті. Биыл Нұрлы жол бағдарламасы бойынша 500 мың шаршы метрге жуық баспана салынады. Яғни азаматтар 10 мың пәтерге қол жеткізе алады. Сондай-ақ әкімдік тарапынан да 3200 баспана салынып, қолданысқа беріледі деп жоспарлануда.